8-ші қарашада Қызылорда қаласында мемлекет және қоғам қайраткері Темірбек Жүргеновтің 125 жылдығын қорытындылау шарасы өтеді. Осыған орай бүгін облыс орталығынан Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының өкілдері келді. Делегация құрамында 70-ке жуық өнерпаз бар, олар алдағы сәрсенбіде Нартай Бегежанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театрында өнер көрсетеді. Өнерпаздар ұйымының келуінде үлкен бір мән жатыр, мағына жатыр, Жүргеновтің ізі қалған, Жүргеновтің оқыған осында оқу орны болған бұрын Суханшы атындағы. Сол Жүргенов басқан топыраққа олар да келіп тағзым етіп, осы Сыр өңіріне бір концерт көңілді, көңіл сыйлап, Сыр еліне бір серпіліс бергісі келеді. Темірбек Қаралы Жүргенов атындағы өнер академиясының барша ұстаздар қауымы, студенттер болып, темірқазық атты салтанатты жабылу кешін Бекежанов атындағы театрда өткермекпіз. Өнер академиясының барлық факультеттері осы іс-шараға атсалысып жатыр. Сіздерді 8-ші қараша күні сағат 3:00-де Бекежанов атындағы облыстық театрда күтеміз.